24 кезе телеарнасында экономика жаңалықтары армысыздары. Әлем экономикасы арта қалып бара жатқан жылы табиғи және антропогендік апаттардың салдарынан шамамен 130 миллиард доллар жоғалтты. Әлемдегі ірі қайта сақтандырушы швейцариялық Суиссере компаниясы жыл қорытынсын шығарды. Мәлім етілгенде ең көп шығынға батырған апатты Германия бастан кешірді. Әңгіме Европаның көптеген мемлекетіне зиян шектірген су тасқыны жайлы болып отыр. Тілсіз жаудан келген экономикалық шығын көлемі 18 миллиард доллар болды. Ал сақтандыру компаниялары тек 4 миллиард 100 миллион шығынды ғана өтейді. Мұнан кейін Германия мен Францияны бұршағасы әбігерге салды. Соның салдарынан аталған мемлекеттер 3 миллиард 800 миллион доллар және 3 миллиард 400 миллион доллар шығынға батты. Шведтің Saab компаниясы Бразилия әскери әуе күштері үшін жойғыш ұшақ жеткізу келісімін жеңіп алды. Келісім сомасы 4,5 миллиард долларға бағаланған. Рейтер агенттігіні хабарлауынша, Saab 2023 жылға дейін Бразилия әскери әуе күштеріне 36 дана Gripen NG жойғыш ұшағын тасымалдайды. Швед компаниясы қосымша төлемақыға қосалқы бөлшектері жеткізіп, өз ұшақтарына сервистік қызмет көрсетеді. Бразилия қорғаныс министрі Селсо Амори мәлімдегенде, тасымалдаушыларды таңдағанда ұшақтардың техникалық сипаттамасы мен бағасына ғана назар аударылған жоқ. Технологияны беру мүмкіндігімен кейін ұшаққа қызмет көрсету жағдайы ескерілген. Атап өтетін болса, Gripen жойғыш ұшағын Швеция, Венгрия, Чехия, Оңтүстік Африка Республикасы мен Таиланд әскери әуе күштері пайдалануда. Соңғы кезеңде FA-18 ұшағымен Американың Boeing компаниясы жеңіске бір табан жақын тұрған еді. АҚШ Конгресінің жоғарғы палатасы 2 жыл мерзімге арналған федералдық бюджеті жобасын мақұлдады. Құжат АҚШ президенті Барак Обамаға қол қоюға жіберілді. Associated Press агенттігі хабарлағандай, жобаны 64 сенатор жақтаса, 36-сы қарсы дауыс берген. Конгресс мақұлдаған бюджет жобасын республикашылдары мен демократиялық партияның заң шығарушылары бірлесіп дайындаған. Жаңа құжат алдағы жылдың 15-ші қаңтарында мерзімі бітетін уақытша бюджетті келісімшартты алмастырып, 2015 жылдың 1-ші қазанына дейін күшінде болады. Ресейдің Росгидро және Аргентинаның Энерса компаниялары су электр станцияларын жаңғырту және қайта құру сонымен қатар Аргентина аумағында жаңа электр станциясын салу бойынша ынтымақтасу мүмкіндігін зерттейді. Сондай-ақ басымдықты бағыт ретінде көтерілу станцияларын жобалау және олардың құрылысы да қарастырылып жатыр. Бұл жөндегі уағдаластыққа Росгидро делегациясы мен Аргентина федералдық жоспарлау министрі және Энерса Энерго компаниясымен болған келіссөзде қол жеткізілді. Росгидро мен Оңтүстік Америкалық концерн өзара түсіністік меморандумының аясында гидроэнергетика саласындағы бірнеше бірлескен жобаны дайындаған 2011 жылдан бері ынтымақтаса жұмыс істеп келеді. Энерса көмірсутегі өндіруге Аргентинадағы жаңғырмалы және альтернативті көздерден алынған электр қуатын өндіру және таратуға мамандандырылған мемлекеттік энергокомпания. Apple үшін шартты электроника жинаумен айналысатын Pegatron компаниясы адамдарды жұмысқа алуға бақылауды күшейтті. Тайвань өндірушісі адам келбетін тану технологиясын пайдалануды ұйғарыпты. Wall Street Journal басылымының дерегі бойынша Pegatron компанияға жұмысқа орналасқысы келетіндердің құжаттарын жіті тексермек, алдымен жеке куәліктің түпнұсқа екеніне көз жеткізеді. Мұнан кейін электрондық жүйе құжаттағы фотосуретті адамның келбетімен салыстырады және жұмыс іздеуші адамды құқық қорғау органдарының базасы бойынша тағы тексереді. Айта кететін болса, қазан айында Pegatron фабрикасында 15 жасар жұмысшы мерт болды. Жұмысқа орналасатын кезде ұсынған құжатында оның жасы 20-да деп көрсетілген екен. Осы қайғылы оқиғадан кейін Тайван компаниясы құжатты тексеру шарасын қатаңдатуды ұйғарған. 2016 жылы Ұлыбританияда пластик парағында басылған 5 және 10 фунттық банкноттар шығарылады. Англия банкі купюралардың жаңа дизайны ұсынды. 5 фунттық ақшада саясаткер Уинстон Черчилль бейнеленсе, 10 фунттық банкнотта жазушы Джейн Остиннің суреті басылады. Орталық банк бұл жаңалығын пластикалық ақшалардың тез кірлемейтінімен, айналымда ұзағырақ болатынымен және қорғану сапасының анағұрлым жақсы екенімен түсіндірді. Сондай-ақ мұндай ақшаны дайындау салық төлеушілерге де арзан түседі. Осында купюраларды айналымға енгізу бастамасын жақындағана Англия банкінің басшысы орынтағына жайғасқан Марк Карни ұсынған. Атап өтетін болсақ, бүгінгі таңда пластикалық ақшалар Австралия, Жаңа Зеландия, Мексика, Сингапур және Фиджи мемлекеттерін қосқанда әлемнің 25 елінде қолданысқа енгізілген. Экономика әлеміндегі басты жаңалықтар осындай. Жаңа аптада бастаған ісіңіз табысты болсын. Эфирде қайта жүздескенше.